Соңғы бір аптада еліміз бойынша 8 мыңға жоқ контрафактілік өнім әшкерленіп, 160-тан астам құқық бұзушылық анықталды. Бұл туралы контрафакт республикалық акциясының қорытындысына арналған жиында айтылды. Апта бойы әр өңірде дөңгелек үстел, семинар мен онлайн конференциялар ұйымдастырылып, жалған өнім жасаушыларға жазаның ауыр болатыны түсіндірілді. Шара соңы салтанатты кешке ұласып, зияткерлік меншік құқығын қорғау мен контрафактіге жол жоқ тақырыбындағы байқаудың жеңімпаздары марапатталды. Жүлделі болғандардың бірі үздік бейне блог жасап көзге түссе, бірі үздік билбордтың авторы атанды. Мақсат оңай олжаға қонығып, заңсыз өнімді таратпау мәселесіне халықтың назарын аудару. Акция аясында бухгалтерлік бағдарламалар мен PlayStation ойындарын заңсыз тарату фактілері, сондай-ақ тауарлық белгі құқықтарын бұзу бойынша алкогольді өнімдер мен мотор майларын жасырын жасап шығаратын цехтер әшкереленді.